Олдардың мектеп формасы пиджак, жилет, шалбар, күнделікті жидеден тұрса, қыздардың мектеп формасы пиджак, жилет, юбка, шалбар, классикалық жидеден тұрады. Олдардың мерекелік формасы күнделікті формаға қосымша ақ жидеден, қыздар үшін ақ түсті блузкадан құралады. Ал шалбарға қатысты айтары болсақ, олдардың да, қыздардың да шалбары еркін тігілген, ұзындығы бойынша тобықты жауып тұруы қажет деді облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Нұргүл Бертілеуова өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте. Биылғы жылы бұған дейінгі талаптарға сәйкес осы білім және ғылым министрлігінің 26-шы бұйрығына сәйкес бұрынғы талаптар мектеп формасына қойылатын сол күйінде өзгеріссіз ешқандай. Қазіргі таңдағы талқыланып жатырған осы 26-шы бұйрыққа талқыланып жатырған мәселе бұл облыстық білім басқармасының тарапынан бірыңғай әрбір өңірге өзіне белгілі бір түсті мектеп формасына қойылатын түсті таңдау. Ол түсті тіпті таңдалып енгізілген күннің өзінде де тек қана бірінші кластың оқушылары ғана және кейін тек ескірген мектеп формасы кезең-кезеңмен бірте-бірте ғана енгізілетін болады. Ал 2023-2024 оқу жылындағы мектеп формасына өзгеріс енгізілуі мүмкін. Мектеп формасының түсін, сұлбасын таңдау, юбканың немесе сарафанның ұзындығын бекіту білім беру ұйымдарында құрылған қамқоршылық кеңес отырысында қаралып, анықталатын болады. Жалпы мектепшілік ата-аналар жиналысының хаттамасымен бекітіледі. Ата-аналар мен өзге де заңды өкілдер мектеп формасын тігетін кәсіпорында немесе оқушы киімдерін сататын сауда желісін өздері таңдап сатып алуға болады. Міндетті мектеп формасына қойылатын талаптар бұл Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 2016 жылғы 16 қаңтар 14 қаңтардағы номері 26 бұйрығымен регламенттеледі. Қазіргі таңда мына оқу ағарту Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігінің тарапынан осы аталған бұйрыққа өзгерістер енгізу бойынша жоба дайындалуда. Жобаны енді қазіргі таңда бұл жоба ғана аталған жоба тек қана талқылаудың үстінде, сондықтан да қолдау тапқан күннің өзінде де, бұл бұйрыққа өзгеріс енгізген күннің өзінде де тек қана бұл кезең-кезеңмен 2023-2024 оқу жылынан бастап қана бұл пайдалануға беріледі. Мектеп формасына қосуға рұқсат етілмейтін және киюге тыйым салынған элементтер қатарына жарақаттайтын фурнитурасы бар киімдер, аксессуарлар және түрлі конфессияларға қатысты киім элементтері кіреді. Ақбота Мұхамбеділі, Сергей Калашников, Тәулік.